Мына жерде стакан тұр. Әр стаканның астында бір зат бар. Иә. Иә. Таңдаған адам Үш стакан, стакан таңдаған зат ішіне алады. Сол адам. Осман, тыныш. Жей ма, оны білмеймін, не істейтінін. Білгенін істейсіңдер оны. Нормально зат шығар. Қалай дейсің? Нормально, бір Кім стакан таңдайды таңдайсың. енді? Таңдайсың да, аласың да, ішіндегісі сол сенікі. Бір бірден ал. Бір бірден аласың. Екі стакан артық қой. Ал мен бастаймын ба? Мен Давай, бастаймын. бастай. Нормально зат па, е? Бір стакан таңдадың, сол алып кет, болды. Аш, ішінен көрсет. Көрсетші. Все, рахмет. Іш, Осман. Давай, қыздар бастасын ал. О, 100 теңге. Камераға көрсетіңдерші. Давай, таңдап ал. Стаканды алып кет. Е, 10 000 бар ма ішінде? 10 000? Осман, дай. Ақша алайыншы. Мен ба, мен ба, Не ол? мен ба? Мама. Мен аламын да шығады. Е, нормально зат. Қайда? Көрсет, көрсет. Көрсетші, камераға көрсет. Осман, дай, бері тұр. Айна тал бокал. Не ол? Не ол? 500 теңге. Көрсетші. Жаңа қойсай. Көзім түсті негізі, бар ғой.